қанның қоюлануы қандай дерттен дерек береді бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы қанның қоюлануы ауру емес бірақ қандай да бір қауіптің белгісі егер оны сұйылтып өз мөлшеріне келтірмесе кез келген ағзаға теріс әсер тіпті созылмалы дерттің дендеуіне себепші болады қан адам ағзасының ажырамас бөлігі болып табылады оның міндеттеріне оттегімен қоректік заттарды ішкі органдарға тасымалдау ғана емес бұл иммунитетті қамтамасыз етуді қоса алғанда қатар маңызды денсаулық функцияларын орындайтын жүйе қан өте қою болса ұсақ тамырлар мен капиллярларға ену қиын бұл оттегінің жетіспеушілігі анемияның дамуына келеді. бұл жағдайда қанның ұюы инфаркт немесе инсульттың пайда болуы ғажап емес мұның алдын алу үшін алғашқы белгілері біліне бастаса арнайы маманнан кеңес алып емдік шараларын бастау қажет қанның қоюлану себептеріне келсек сапасыз су күнделікті тұтынатын судың сапасыздығы қанның қоюлануына ықпал етеді себебі қанның сексен бес пайыздан астамы судан тұрады егер адам сапасыз суды атап айтқанда лас немесе хлорлы суды жиі ішсе дене оның өзгеруіне көп жасушалық энергияны жұмсауы керек оның дұрыс құрылымды болуы өте маңызды өйткені оның негізгі міндеттері қанды сұйылту және қоректік заттардың сіңуін жақсарту болып табылады отандық өнім сұйық сүрмені ұсынбақшымыз жалпы сүрме өнімі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның заманынан бері пайдаланып келе жатқан өнім сұйық сүрменің пайдасына келсек көздің қызаруы кезінде аллергиялық реакцияларды жеңілдетеді көздің қан қысымы қан тамырларын қалпына келтіреді компьютерде жұмыс істегенде тітіркенуді және көздегі ауырсынуды басады көзді ылғалдандыруға көмектеседі құрғақтықтан арылтады ұзақ уақыт көлік жүргізу кезінде пайдалы кез келген көз инфекциясын емдейді косметикалық өнімдерге қарағанда сүрмені қолдану пайдалы ол жасанды қоспаларсыз табиғи болып келеді сондықтан оны қабаққа кірпіктің түбіне қолданғанда көздің шырышты қабатын тітіркендірмейді қабақтағы сүрмені емдік мақсатпен түнде ұйықтарда сүртпей ақ қойса оның көзге ия теріге зияны жоқ болады көздің көруін жақсарту үшін сұйық сүрмені қолданыңыздар тапсырыс беру үшін экранда көрсетілген нөмірге хабарлассаңыз жеткілікті ағзаның қышқылдануы қалыпты жағдайда қанның аздап сілтілі реакциясы бар егер адам рационында қышқылды тағамдар көп болса атап айтқанда сүт жұмыртқа тазартылған қант қанның қоюлануымен бірге қышқылдану орын алады электромагниттік сәуле қан құрамындағы шағын өзгерістерді компьютерде жарты сағат жұмыс істегеннен кейін байқауға болады қанның қатерлі ісігі ауру сүйек кемігінде тұтқырлықтың жоғарылануымен бірге жүретін қызыл қан жасушаларымен ақ қан жасушаларының көп мөлшерін шығара бастайтынына келеді. улану ағзаны ауыр металдармен және пестицидтермен олау, күшті химиялық заттармен өңдеу нәтижесінде көкөністер мен жемістерді жиналуы мүмкін қозғалыстың аздығы егер адам компьютер алдында көп уақыт отырса және спортпен айналыспаса оның қан ағымы бұзылады бұл қанның тоқырауымен және қоюлануымен бірге жүреді жиі стрестік жағдайлар стресс гормондары қан тамырларын тарылтып қан айналымын айтарлықтай бәсеңдететіні дәлелденді соңғысы авитаминоз ағзадағы аскербин қышқылының және б тобындағы дәрумендердің тапшылығы себеп болады енді қанның қоюлануының белгілеріне келсек көру және есту қабілетінің нашарлауы қанмен жеткіліксіз қамтамасыз ету нәтижесінде қоршаған дүниені қабылдау сезімдерінің біртіндеп төмендеуі байқалады осымен бірге құлақта шу пайда болуы мүмкін тыныс алудың қиындауы жүректің қандай дауы қиын болғандықтан адамда аритмия басталады ол жылдам тыныс алумен бірге жүреді тыныс алу аз физикалық күш салудан кейін де тыныштықта да болады аяқ қолдарының шаншуы әдетте шаншу аяқ қолдарының ұю сезімімен бірге жүреді бұл қанның капиллярларға жақсы тамбағанынан болады осы кезде теріде көкшіл түске айналғанын байқайсыз ұйқының қанбауы миға оттегі қажетті мөлшерде жетпегендіктен адам жиі есінейді. әрі үнемі шаршап жүреді күндізгі уақытта адам тез шаршайды әрі көзінің асты көгерген сияқты көрініп тұрады Мазасыз мазасыздану алаңдаушылық сезімінің туындауы жаны жай таппай үнемі алаңдап отырады бұлшық еттің ауруы қызуыңыз көтеріліп сай сүйегіңіз сырқырап жатқандай сезімді боласыз ұйықтап жатып та демалмағандай күй ауру әсіресе бастың артқы жағынан беріледі баяу қан кету Қолыңызда, теріңізді абайсызда кесіп алсаңыз қан өте баяу ағады одан бөлек қанның түсі ашық емес керісінше қою қызыл болады бас ауру қаны қоюланған адамның басы жиі ауырады оны дәрімен де тынығумен де емдей алмайсыз қан қоюлануының алдын алу және емдеру жолдары қанның мөлшерін анықтаудың негізгі жолы зертханалық талдау жүргізу егер қан жасушаларының эритроциттер саны жоғары болса онда қан қоюланды деген сөз науқастың шағымына қарай дәрігер қосымша зертханалық және аспаптық диагностикалық әдістерді тағайындай алады олардың ішінде биохимиялық қан сараптамасы магнитті резонансты томография компьютерлік томография эхокардиография болады көп жағдайда дәрігерлер дәрлік терапияға жүгінеді қанды сұйылтатын дәрілер ұсынады енді қанды сұйылтатын өнімдерге келсек дәрілік терапиядан басқа күнделікті тұтынатын тағамдарға мұқият болған абзал қанның қоюлануына алкоголь ысталған ет газдалған сусындар да ықпал етеді оның орнына майлы балық балық және зығыр майы жаңа піскен көкөністер ақ қырыққабат брокколи мен жеміс жидектер құлпынай жүзім және ананасты үзбей жеу керек оған қоса зімбір сусынын ішу өте пайдалы болмақ күнде таңертең он шақты кез келген жаңғақ жеуге болады Құрметі көрермендер ал сіз қаныңызды сұйылту үшін қандай ем шара қолданасыздар төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мықты болсын